Баршаға сәлем! Сіздермен «Пайдалы бол» каналы. Бүгін сіздермен Каспиде қалай ең аз комиссиямен ақша снимать етуге болады, сол бойынша айтатын боламыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Алдымен, білесіздер сіздер, Каспиде бір айлық лимит 300 мың теңге ғана. Одан егер көп сумма снимать ететін болсақ, Каспидің проценті өте көп. Сондықтан не істейміз? Каспиден ақшаны снимать ету үшін кредит аламыз. Ең оңай әрі комиссиясы аз шешу жолы осы. Ол үшін Каспиден өзіңізге қажетті сумма бойынша кредитке заявка бересіздер және ең аз уақытқа. Сонда ғана сіздерде бір күндік проценті, жаңағы қайта жабу проценті сіздерде ең аз болады. Міне, 1 миллион алатын болсақ, оған тек қана күніне 900 мың теңге ғана роль ойнайды. Және ақшаны моментально жауып тастауға да болады, ол бойынша ешқандай проблема болмайды. Алдағы уақытта сіздермен тағы да пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламын. Сондықтан каналға тіркеліп, өздеріңіздің сұрақтарыңызды қоя отырсаңыздар, комментарийға жазып кетіңіздер. Рахмет және таныстарыңызбен бөлісе отырыңыздар.